Аққайнар орта мектебі 4 сынып оқушысы Қаныбек қызы Елназ Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кей-кейде дүниеде түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай-ақ келдағы отан менен. Түтін түтет өсербі көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жанында ұста жақсылық күтпегесін, от емес оқ сұрасам менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанымда, мені мұндай бақыт жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспаным, Атырау, Арқа, Алатауға.